Ел жаңалықтары. Маңғыстау облысының Жыңғылды елді мекені маңынан көне қорым табылды. Ауылға ауызсу желісін тарту кезінде осыдан 1,5 жыл бұрын көмілуі мүмкін 6 адамның қаңқасы сүйектері алынды. Археологтар 2 мүрденің аяғында моншақ болуына орай әйел адам деп болжап отыр. Сондай-ақ 18 бен 20 жас шамасындағы 3 ер бала бір бейітке жерленген. Ал соңғы қаңқаның алыптығы қазу жұмыстарының жүргізген жұмысшыларын қайран қалдырды. Қазір құбыр төсеу жұмыстары тоқтатылып, қаңқа сүйектері Ақтауға жеткізілді. Олардың нақты жасы зерттеу жұмыстары аяқталған соң белгілі болады. Они сказали, в таком положении. Археологтар алғашқы мүрдені көргеннен ақ 2000-ға жуық жыл бұрын көмілген деген болжам айтты. Ашылып алынған қаңқалар шығысқа қаратып жатқызылған. Мамандардан естуімше, осы маңнан бастап 40 метр қашықтыққа дейін жерасты көне қорым болуы ықтимал. Қазір ауылға ауызсу желісін тарту жұмыстарын басқа бағытта жалғастырып жатырмыз.